рейд. Мы проводим его с вручением памяток. Вот, получите данную памятку, ознакомьтесь с ней, читайте. Как пользоваться? Да, перед отопительным периодом рекомендуем прочистить печь, проверить ее на исправность, предтопочный лист, саму печь проверить и соблюдать минимальные требования по данной проводке. Апат айтып келмейді. Қысқы жылыту маусымы басталысымен жер үйлерде өрт шығу қаупі жоғарылайды. Қайғылы оқиғалардың алдын алу мақсатында құтқарушылар өрт қауіпсіздігі айлығын ұйымдастырды. Шара аясында өрт сөндірушілер Заречный кентінің жеке секторындағы тұрғын үйлерді аралап, жадынамалар таратып жүр. Больше 50% зимой возгорает. Қыс айларында өрттің 50% жер үйлерде пайда болады. Осындай рейдтер өте қажет. Бұнда рейдтер әрдайым өткізілуі тиіс. Біз бұндай жұмыстарды адамдардың пеш жылыту және электр жылытқыштарының дұрыс пайдалануын білу үшін өткіземіз. Қайсысын қолдануға болады, қайсысын қолдануға болмайды. Мұндай шаралар өрт қауіпсіздігі айлығы аясында күн сайын өткізіледі. Өрт сөндірушілер тұрғындарға жылыту маусымы кезінде қауіпсіздік ережелерді сақтауды, тілсіз жаудың алдын алу жолдарын түсіндірді. Пожар сақтауға енді пожарный ол опасный не ғой. От, су. Алла сақтасын, бетін ауда қысмының. Содан сақтану керек. Жыл басынан облыс орталығында 153 өрт оқиғасы тіркеліп, төтенше жағдайдан 60 миллион теңгеден астам материалдық шығын келген. Апатты жағдайларда 3 адам қаза тапса, 7-еуі түрлі дәрежедегі жарақат алған. С начала года на территории города Петропавловск Қаладағы 60-тан астам өрт адамдардың отты абайсыз пайдалануынан туындайды. Көбінесе тілсіз жауға ұшырайтын үйлер ол жер үйлер. Петропавл қаласында көбінесе жеке сектордағы жер үйлерден өрт шығады. Мысалға келтірсек, ол жұмысшы, Капай, Береке шағын аудандарында жиі кездесетін жайт. Бүгінгі күні біз рейд өткізіп жатқан Заречный елді мекенінде осылардың қатарына кіреді. Өрт сөндірушілер таратқан жадынамаларда қайғылы оқиғаларды болдырмау үшін арналған қауіпсіздік ережелері жазылған. Өткен жылғы көрсеткіштерге қарағанда, ағымдағы жылы адам өлімі азайып отыр. Бұл өткізіліп жатқан рейдтердің маңыздылығын көрсетеді.